Түркістан нағыз туристік қала. Оның тіпті күзетшілеріне дейін ағылшын тілінде сайрап тұр. Кесенеге келген туристерге оның тарихы мен әр жәдігер жайлы ағылшынша мүдірмей айтып берген оның видеосы бүгінде әлеуметтік желіде желдей есіп жүр. Онымен әріптесім Балым Әлшер арнайы барып сұхбаттасып қайтты. Инстаграм, ТикТок желісінде жұртты таң қалдырған бұл кейіпкердің есімі Шер Ілиясов. Ол Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Ясауи кесенесінде қызмет етеді. Көптің көкейіндегі бір сұрақ, қарапайым ғана күзетші ағылшын тілін қайдан үйренді. Ең қызығы, ана тілінде сөйлегенде сайрап тұрған ол ағылшыншаны өз бетінше үйреніпті. Оған себеп те жоқ емес. Көріп жатқан ақпарат түсінгім келген шығар, есіп жатқан әндерді бала кезімізден оны түсінгім келген шығар, мәтіндерді. Сол себеп болған шығар. Оның үстіне ұлым мен қызым бар. Менің мақтанышым үлкен ұлым, одан кейін қызым. Олар өзіміздің мынау Қазақ түрік университеті оқу кезінде, оқу барысында кейбір сұрақтар туындап, сол кезде мен ойладым, неге осы мен өзім үйреніп алып, соларға түсіндірмеске, егер бір сұрақтар туындаса түсіндіретіндей. Ал енді түсіндіру үшін мен өзім білуім керек қой тілді. Сол да бір септігін тигізді ме деп ойлаймын. Бірақ одан да бұрын мен сәл неғып жүргенім, сол бір қадам болса жақын болып. Шер Ілиясов, бабамыз Қожа Ахмет Ясауи мен қазақ хандары жерленген кесенеде жұмыс істеу үлкен мәртебе деп білет. Әрі кесенеге келген қонақтардың сұрағына жауап беріп, ағылшын тілінде білмегенін үйреніп алам дейді. Бұл жерде жұмыс барысында бір сұрақтар қояды ғой, сол үшін сұраққа жауап беремін, сөйтіп ары қарай маған да әрбір кездескен адам маған бір кішкене болса да кішкене мерзімге болса да ұстаз. Білмегенді одан білемін. Келесі кездескен адамнан тағы үйренбегенімді үйренемін. Әрқайсысы мен үшін ұстаз, кішкене короткий мерзімге болса да ұнайды әрине сол себептен. Олар мені үйретеді. Сол. Білім алу жаспен шектелмейді. Шер Ілиясов осыдан 5 жыл бұрын ағылшын тілін үйренуге ден қойған. Қазір жасы 55-те. Енді әлемнің көп елдері білетін испан тілін меңгергісі келеді. In safety, дейді. We feel in safety ourselves. Балым Әлшер, Досжан Аяған, Болат Қалмахан, Түркістан 24.